Солтүстік Корея лидері Ким Чен Иннің қарындасы елдің жетекші саяси идеологтарының біріне айналды. 28 жастағы Ким Йо Чен биліктегі жұмысшы партиясының политбюро мүшесі болып тағайындал. Айта кетсек, бұл орган маңызды мемлекеттік мәселелерді шешумен айналса. Саяси сарапшылардың пікірінше осы қадам арқылы Ким Чен Ын өз билігін тіптік шүйтіп отыр. Ким Йо Чен Солтүстік Кореяның патриархалдық саяси жүйесіндегі екінші әйел. Бұған дейін оның әкесі Ким Чен Ир өз қарындасы Ким Хён Хуэйді ықпалды қызметке тағайындаған еді.